Заң бәріне бірдей. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігіне елорда мейрамханаларының бірінде болған кісі өліміне қатысты резонанс тудырған оқиғаны ерекше бақылауға алуды тапсырды. Президент құқық қорғау органдарының басшыларымен болған кеңесте әйелдер мен балаларға зорлық-зомбылық көрсету фактілерінің батыл түрде жолын кесу керек деді. Жасыратын жоқ, тұрмыстық зорлық-зомбылық біздің қоғамның басты әлеуметтік мәселесінің біріне айналып отыр. Соңғы жылдары онымен күресу, алдын алу бастамасы мемлекеттік деңгейде көтеріліп жүр. Бұрынғы экономика министрі Қуандық Бишімбаевтың өз әйелін өлтірді деген ақпарат бұл тақырыптың өзектілігін тағы да арттыра түсті. Президенттің өзі салалық ведомстволардың басшыларымен кездесіп, кеңес өткізді. Елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылық, вандализм, дөрекілік және бұзақылық сияқты заң мен тәртіп бұзушылықтың кез келген түріне мүлде төзбейтін, әрі оны қатаң айыптайтын жағдай қалыптастыру қажет. Әйелдер мен балаларға зорлық-зомбылық көрсету фактілерінің батыл түрде жолын кесу керек. Сондай қадамның бірі енді іс жүргізу үшін жәбірленушінің арыз жазуы міндетті емес. Полиция куәгердің немесе көршінің жауабы, сондай-ақ бейне бақылау камерасына жазылған айғақ бойынша да жұмысты жүргізе береді. Соның нәтижесі тек осы жылдың 3-ші 90-ында 27 мың адам жауапқа тартылыпты. Жалпы 1-ші шілдеден бастап тұрмыстық құқық бұзушылықтар үшін жауапкершілік күшейді. Содан бері жауапқа тартылғандар саны өсті. Қоғамда отбасындағы зорлық-зомбылыққа төзбеу процесі қалыптасып жатыр. Ендігі мақсат бірлесе отырып осы бағыттағы іс-әрекеттерімізді күшейту. Нақты ұсыныс да бар. Мәселен, мобильді қосымша әзірленуі мүмкін. Жәбірленушілер соны қолданып, туыстары мен таныстарына өз өміріне қауіп төніп тұрғанын хабарлайды. Ал 25-ші қарашада зорлық-зомбылықсыз 16 күн атты акция басталады. Сондай-ақ қылмыстық кодекске отбасындағы зорлық-зомбылық деп аталатын жеке бап енгізу қарастырылуда. Жалпы осы қылмыстың алдын алатын барлық тетік қолданылады. Ердәулет Ыбырайұлы, хабар.